Оралдың Ястреб хоккей командасы өскемендік Торпедомен кездесу өткізді. Қазақстан жасөспірімдер хоккей лигасы аясында өткен екі матчтың қорытындысында алғашқы ойын алан иелерінің пайдасына шешілсе, шешуші кезең қонақтардың есеп ашуымен аяқталды. Толығырақ алдағы сюжетте. Ойын басталған минуттардан-ақ командалар барынша тартысты ойынға дайын екендіктерін көрсетті. Екі күнге жалғасқан жарыста қызықты сәттер көп болды. Бір-біріне есе жібергісі келмеген қарсыластар жұдырықтасуға дейін барды. Ақыры ойыншыларға айып добы тағылды. Бір-бірімен иықтірескен ойында командалар үштеше сөймен теңгелі жатса, ойынның шешуші сәттерінде торпедо ойыншылары алаң иелерінің осал тұсын дөп басып есеп теселеді. Осылайша алғашқы күннің нәтижесі 3-4 есебімен қонақтар пайдасына шешілді. Сегодня играли командой. Біз есепте еселейміз, оған әлі мүмкіндік бар. Сол себепті алдағы жарыстар тартысты болатынына сенемін. Ойының екінші күнінде тартысты өтті. Қос тарап бір-бірінен кем түспейтіндерін дәлелдеді. Бірақ екінші таймның соңғы минуттарында жергілікті команда бұрынғыша мықтылық танытып, есеп 4-3-ке жетті. Такой накал, что вчера, что сегодня. Ойын өте тартысты болды. Мұндай сәттерге куә болу да қызық. Қос команданы алдағы уақытта тағы да кездестіру керек. Жаттықтырушы ретінде де, жанкүйер ретінде де маған ұнайды. Осылайша Ястребтің турнир кестесіндегі есебі өзгеріссіз қалды. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК Хоккей телеарнасы.